жұма мұсылманның мейрамы. Міскіннің қажылығы уағызға мұқтаж жанның насихат тыңдау мүмкіндігі. Жұма мешітке қадам басқан жамағаттың бір сапта, бір имамға ұйып намаз оқитын мінәжат сәті. Құлшылықтарына құлшына кіріскен Ақмешіт мешітінің ұжымы бағдарламамыздың осы жолғы санының өзегі болмақ. Аллаға шүкір, 400-дей адам келеді. Не десең, Құдайға шүкір, көбісі бұрын түсінбегендер қазір-қазір кетіндерді түсініп атыр. Әліге шейін осы мешіт ашылған болса да, мешітке келмеген адамдар бар. Әрі өтіп, бері өтіп, мешітке келіп, азан дауысын естеміз дейді. Сол мешітке келіп соғып, айтыр, Құдайға шүкір, ерекшелігі соншалықты, айтыр, әр ұлт бар. Айтыр, орысша сөйлейтін адамымыз бар, айтыр, түркше сөйлейтін адамымыз бар, жан жақты келген адам өзінің тіліне жауап бере алады. Мешіт имамы. Ақмешіт мешітінде бірнеше дін маманы қызмет атқарады. Бас имам, көмекші имамдар және ұстаздар Алла үйінің иман шуағын іздеген жүректерге дін уағызын жеткізуге тырысады. Мешітті басқарып отырған Осман Абдулқадыр есімді азамат. Негізі бұл мешіт 2002 жылы басталған, 2004-те бітті ғой. Содан бері айтып жұмыс істеп келатырмыз. Негізі документтері 2001-де бітті, шалапала. Айта салған кісі өзі қайтыс болып кеткен. Салған кісі қайтыс болып кеткен, сол бұшыт болып кетті да, содан бері айтып, осы жағдайға шейін жеткіздім мен. Айтып, қолынан келгенше іші сыртын істеп, анауға жалынды, мынауға жалынды, осы дәрежеге жеткізді. Мешіт мекені. Ақ мешіт Алматы облысы Қаскелен қаласында орналасқан. Қаланың орталығынан орын тепкен құлшылық үйі батыс жағынан көп қабатты мөлтек ауданға тіреледі. Ал мешіттің өзге тараптарындағы көршілері жер үйлер. Сол себепті Ақмешіт мешіті Қаскелен қаласы тұрғындарының көп бөлігін қамтиды. Аллаға шүкір, мынау бүгін Алланың өзінің сүйікті бір мұбарак Сәйеділ Айям міскіндердің хажысы деген атағы бар. Осындай мұбарак күні мынау жұма күні. Сол күні мынау жамаатымыз бас қосып мына намаз жұма оқып жатырмыз. Мынау Аллаға шүкір, мынау ораза мұбарак Рамазан айымыз келіп жатыр. Жамаатымыз Аллаға шүкір бірлігі ынтымағы өте жақсы. Мына ораза болғалы Аллаға шүкір осы мешітте мешіт қауым өзі бірлесіп, ұйымдасып, күнделікті кешке ауыз ашар беріліп жатыр. Хатмы Құрандар болып жатыр. Оның үстіне мына тарахи намазында екі қарымыз бар. Аллаға шүкір, таравида хатмы Құран болып жатыр. Мешіт тарихы. Әңгімемізге арқау болып отырған мешіт Қаскелен қаласында тұрғызылған алғашқы мінәжат үйлерінің бірі. Ашылған сәттен бастап мұнда жамағат үзілген емес. Ел игілігіне қызмет етіп келе жатқан 15 жыл ішінде талай тұрғындардың көңіл қуанышына айналды. Ал қазіргі таңда құлшылық үйі төңіректегі ұлттар мен ұлыстардың басын біріктіріп, татулық жаршысына айналып отыр. Рузамызды тұтып отырмыз, сәрліктерімізді ішіп отырмыз. Аллаға шүкір. Келіп, мешітке жұма намазды оқып жатырмыз, жамат болып. Елдеріміз аман шүкір. Бәріміз аман шүкір. Аллаға шүкір, мамлекатымыз хайырлы болсын милләтке. Бәледен, жәледен, афатынан Аллахым сақтасын. Үзіршілік берсін мамлекатке, жәми мұсылман мамлекатына. Мұндай мешіт қай деді? Мұндай ислам, мұндай жариялы азан, тәкбір қайда еді? Міне, бұлын бәрі егеменді елдің арқасында. Әнекі, егеменді елдің арқасында. Бүгін Құдайға шүкір, бір Аллаху Әкбар деген кезде жабырап, қандай азан. Бес уақыт азан айтылып атыр. Міне, ораза да күнде ауыз ашар болып атыр. Өшкені жанып, жоғалғаны табылып атыр. Осы бәрі осы егемендіктің арқасында. Мешіт сәулеті. Мешіттің сырты аса айшықталып көрінбегенімен, ішкі сәулеті қараған жанды таң қалдырады. Құлшылық залы түгелімен оюлы тас тақташалармен әрленген. 300-ге тарта жамағатты сыйғыза алатын мешіттің ауласы да кең. Қабырғаларға түрлі тақырыптағы уағыз плакаттары ілінген. Мына Тревский вариантпен салынған. Бір әдемі, айтып мешіт әдемі болған пайдасын не,
ішінде адам болмасайды, Аллаға шүкір, оқыпатқан балдарымыз бар. Құдайға шүкір етті бір 40-50 шақты кеншектер келіп, осы әйел ұстаздар бар, содан сабақ алады, бақыт деген апайымыз бар. Айтып сөйтіп, айтып осы қаскеден де 9 мешіт бар, айтып күні-түн қызметтегі мешіт осы. Баса мешіттерді де көбісінде енді адам болмай қалмау, бірақ осы мешітте 24 сағат адам болуға міндет айтып. Біреу қате жұмыс істесін деп түнімен адам боламыз айтып. Мешіт жамағаты. Біз барған жұма күні ақ мешіт жамағатқа толып, сыймаған жұртшылық мешіт ауласына дейін шығып кетті. Келушілердің негізінен жастар екені байқалады. Бір имамның уағызын тыңдап, жүректері бірге соққан ағайын, бір атаның баласындай, бір саусақтың саласындай ынтымақта жасап жатқан жайы бар. Қызмет етіп жатқан имамдарға күш-қуат берсін. Аллаһу тағала баршаларыңызға жүректеріңізде қандай бір тілек, мақсат, ізгі пікір болса, соған жеткізсін. Аллаһу тағала көзге көрінбей көмектен келетін барша бәлелерден баршамызды аман сақтасын. Ұстап атқан оразаларымызды қабыл қылсын. Фаллаһу хайрун хафиза ва хуа архамур рахим. Рахметке рахим. Алла разы болсын жамағат. Берекелі жамағат. Ауыз біршілікті барлық нәрсені ұйымдастырып бірге атқарып, барлық нәрсеге атсалысады. Бұл біздің имам да өте жақсы, мына барлық іс-шараларды өзі атқарып, іс-шараларды атқарып, ауыз ашар беріп, халықты барлығын ұйымдастырып, біз көбінесе осы оралман ағайындар мысалы келетіндер. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. استغفر الله استغفر الله استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه اللهم انت السلام منك السلام تبارك يا ذا الجلال والاكرام برحمتك ارحم من مشتن тазалығы бәрі осы қауым жамағаттың арқасында ғой қазақ айтады ғой бірлік бар жерде тірлік бар дейді бәрі бірліктің арқасында ынтымақтың арқасында ғой жан жақтан кеңесі бар жан нүкістен келген ағайындар бар Ираннан келген бар Ауғанстаннан келген бар, Түркиядан келген бар, айтып осы жерде жергілікті ағайындар бар. Айтып бәрі келеді, айтып күнде 15-20 шақты адам келеді. Айтып ішімізде айтып жергілікті мына Түркия елдерінен бар. Сонда аралас. Ол тек қана мынандай деген адам жоқ, аралас. Жан-жақтан келген бар. Сондай-ақ Ақ мешіт мешіті жамағатқа жан-жақты уағыз жеткізу мақсатында Нұр Мүбәрәк университеті мен Әбу Ханифа медресесінің студенттерін тәжірибеден өткізеді. Мешітке арнайы жолдамамен жіберілген осындай мамандардың бірі Абдулқадыр Абдулмажитұлы. Осы Қарасай ауданы Қаскелең қаласында тұрамыз. Осы жылы 2016 жылы Әбу Ханифа медресесіне түскен едік. Қазір бірінші курсты бітірдік, альхамдулилла. Енді сол бірінші курсты бітіргесін кейін осы Қаскелең қаласында өз жерімізге, осы мешітке қызмет етуді жөн көрдік. Және ұстаздарымыз практика ретінде жіберді. Осында қолымыздан келгенше қызмет етіп жатырмыз, сабақ беріп жатырмыз. Тарауих намаздарын тәсбих айтып жатырмыз. Мешіттегі дәрістер. Ақ мешіт мешітінде жыл 12 ай бойы дәрістер үзілмейді. Мұнда ілім іздеп келген кез келген кісіге шама шарқынша иман сабақтары беріледі. Алла үйі ашылғалы бері мұнда жүздеген шәкірт дін ілімін алған. Мен Ақ мешітте оқуға бастағаным 2 жылға жуық болды. Мен одан бері нәстан аммаға шейін келдім. Ол кезі мен бастаған кезде нәстан созалмайтын едім. Ол кезіме маған ұстаз созуды үйретті, ұстау мәтінді үйретті. Одан кейін мен оңай оқуға бастадым. Беттері ашық, созып, қателеспей оқитынға жоқ, қателеспей оқуға бастадым. Ол кезден бері мені әкем көмектесіп жүрген. Мен мектебім Абай 5-ші сыныпта оқимын. Сол балаларға сабақ береміз, намаз өткіземіз. Сол келген кеткендерге уағыз айтамыз. Сол енді мешітте сол қызмет жасаумен болып жатырмыз. Енді қолымыздан келгенше сол дінге қызмет істеп, халыққа қызмет істеп енді қолдан келгенше жасап жатырмыз. 6 күнде болуға мүмкін.
Бірақ бір-екі күн аптада демалыс болады кейде. Енді арамызда кеме алатындар бар, енді келетіндер бар. Бірақ основны негізі аптасына бір күн демалыс болады сол. Жексенбі күндері өзім демалыс аламын. Өзім сол күнде кішкене демаламын. Құлшылық үйінің қызметкерлері балалардың жаз айларындағы демалысын тиімді пайдаланады. Ата-аналарының келісімімен мектеп жасындағы балаларды әр жыл сайын қабылдайды. Мұнда дәрістер Құранды қатесіз оқу, құлшылық түрлерін дұрыс орындау сынды жеңіл сабақтарға негізделген. Әліппен оқығаныма 2 ай дей болды. Сосын мен Құранды оқи бастадым. Құранда Нәс сүресінен бастадым, мүлікке жетіп қалдым. Мен мешітке азанда келемін, ертерек қайтамын. Және де менің ата-анам мешітке балам мешітке бара ғой десе, мен тез тұрамын, мешітке бара берем. Шәкірттердің бәріміз танимыз. Әкесі, шешесі әкеп тапсырады бізге. Мен баламды оқытасыз ба дейді, біз айтамыз оқытамыз. Деп сөйтіп бірінші әкешесімен танысып аламыз. Сонымен жаймен, өздерімен танысамыз, сөйтіп оқыта бастаймыз. Ескіден оқып жатқандар бар, бір жарым жыл, екі жылдай оқып қалғандар бар, әрі қалай ғой. Мысалы, осы екі күнде бастап жатқандар бар, ертең бастаймыз деп жатқандар бар. Мұндағы сауат ашу курстарында оқып жүрген ең ересек оқушы Юсуф есімді бозбала. Оның бұл мешітке келіп дәріс ала бастағанына бір жарым жылдай уақыт болған. Қазір ол Құранның қысқа сүрелерін аяқтап, ұзын сүрелерді жаттауға кіріскен. Ең баста түсінбеген ол не екен деп, одан кейін мешітке келген соң оған маған оларды ұстазым үйретті. Сосын мен жәжелеп оларды түсіне бастадым араб әліпбиін. Ары қарай әліпбиін оқығаннан кейін ары қарай оңай болып кетті Құран оқу. Өте оңай болып кетті. Араб әліпбиінде бүткіл бәрі анық-анық ашық жазылған, қалай оқылатыны, қай кезде қандай нелер, ережелер қолданылатыны бәрі анық жазылған. Соларды оқып, мен әліпбиді бітіріп, Құранға түстім. Және қазір мен Бақара сүресінде жаттап жатырмын. Менің ата-анам мешітке барма деп ондай ештеңе айтпайды. Керісінше мешітке барсай, сабағыңды оқысай деп айтады. Таңертең сағат 9-дан 11-ге шейін, 2-ден 4-5-ке шейін балдарды оқытып отырмыз. Айта Құдайға шүкір, бір 50 шақты баламыз бар. Енді ораза болғасын, шамалы демалысқа жіберген жеріміз бар. Болмаса қыздардан осы ораза айында өзінде бір 100 әйел келіп сабақ алады. Ораза айында. Қалған кездері 15-20 шақты әйел. Айтылсыр, 3 ай каникулда тынбай не қаламыз. 3 ай каникулдан кейін де таңертең баратындар түстен кейін кетеді. Түстен кейін баратындар таңертең келіп, айтыр, осы бір жыл бойы үзілмей айтыр, дәріс алып отқан жері бар. Мешіттер тек құлшылық орны ғана емес. Олар өзге де діни рәсімдер жасалатын орталық болып саналады. Сондай-ақ, мешіттер негізгі ілім ордасы ретінде танылған. Өзге жерде оқығанның әсері бір бөлек, ал Алла үйіне келіп, бір әріп үйренудің өзі айрықша сауапты амалға жатады. Ал Қаскелең қаласындағы Ақмешіт мешіті діни ілім беру саласында алдыңғы қатарда деп айталамыз. Алла баршамызға ізгі істердің алдында жүруімізді нәсіп еткей.